Астаналы волонтерлер Қарағанды мен Ақмола облысына гуманитарлық көмек жіберді. Үш жүк көлігіне азық-түлікпен киім, гигиеналық бұйымдар мен төсек жамылғылары тиелген. Қайырымдылық шарасы Қазақстан халқы ассамблеясының жүректен жүрекке арнайы жобасы аясында ұйымдастырылған. Бұдан бөлек тасқын судан зардап шеккен тұрғындарға 30 миллион теңге қаржы жиналды. Бүгін ассамблея жанынан құрылған штаб жұмысын бастады. Көмек ұсынам деген жандарды еліміздің барлық өңіріндегі достық үйлері қабылдайды. 34 достық үй бар бүкіл Қазақстан бойынша, барлығында қазір осындай жаңағы жиналып жатқан заттарды, жаңағы зардап шеккен осы орындарға біз жеткізіп жатырмыз. Соның ішінде біз бұл екі апта басталған азық түлік бар, енді ең керек заттар ғой, халыққа қазіргі кезде ең қиын кез болып тұрғаннан кейін әрекет жасап жатырмыз. Әрбір өңірге не керек, қандай заттар керек екенін біз нақты біліп, сонымен жұмыс жасап жатырмыз.